Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Аско. Достар, иә, көптен бері жоғалып кеткен Аско. Және де үшін бүгінгі біздің видеомызда превьюдан көріп тұрғандарыңыздай және тақырыптан көріп тұрғандарыңыздай, бүгін бізде паркур карта және менің қасымда екі інім, Ако және де Каз. Кім екен? Ей. Ассалаумағалейкум, достар. Ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен Ахмед. Короче, бүгін бізде паркур карта осындай. Бұл екі бөлімнен тұрады. Бергеніңе көрсетіп жіберейін екінші. Бұны білеміз. Иә, ей, отыршы. Ей, а, сендер өздерің қосады екенсіңдер. Короче, бұл екі этаждан тұрады осындай. Мынау әлі шықпапты. Бірақ мына қалғандары бар, жалпы көбісі. В общем, астыңғы этажға кеттік. Бірінші біз бірден бастап өтеміз. Ей, анау кетіп қалыпты. А, мінекей. Бізде безевит. Бірінші құм бізде. Осындай Құрманға. Ұрамыз. Құрманға кел. Қалқамай. Е, болды, тыныш болың. Көп құтырмаңдар. Бір арнада біраз 10 күнде видео шықпады. Е, сразу өтіп кеткенсің ғой бір попыткадан. Өтіп кеттім. Ие, смело. Так, енді бізде форест. Өтіп О, смело деймін, бля. Е, осы жердің түсі, жердің түсі кайф. Секірмей. Секірмей тұрман. Секіріп. Алып кеттім ғой. Ну, мынаны жетпей жатқанда. Е, нервтанбаймыз, нервтанбаймыз. Видео көңілді боламыз. Видеодан кейін смело ұйықтай беріңдер деп қояды. О! О! Ема, екіншісінде өтіп кеткенсің ғой. Е, қырмашы. Голова Работает. Еба, блядь. Мен уже үшіншісіндемін, жеге. Екі смело ма? Екі смело. Мынадан да оңай. Иә, натуре содан да оңай. Ой. Айтпақшы, бұл жерде лайфхак. Келсін. Как Ойбай. Айтпақшы, достар, бұл 1.8.1 версиясы Әлі Майнкрафттың. Өте алмай. Е, тыныш болыңшы, мен сөйлеп Ұйықтап кеттім. Е, ана дәл алдына келіп тұрып қалып. Жизнь бой. Е, сәл сәл нормально болса. Ойбай. Қазақсыңдар ма? Қазақша сөйлеңіз. Е, сен не боқтап отырсың, а? Шыдан келетін сөз естіп қалдым жай мен айтқан. Так. Сендер қай левелдасыңдар? Әлі бірде жүрсіңдер ма? Иә. Мен жат соңында құлап кеттім. Фиништің алдына келіп. Ема. Ана зат жасайды, фоны бар ғой. Иә. Фоны, фоны. Видеоның фонын қараңыздар. Аско құлап кетті сол жерде. Ей, тупой, ол үштікі ғой. А. Мен, достар, просто не бірінші, екінші, үшінші серияның превьюларын мана жасап отырмын ғой. Сол үшінші серияның превьюін айтып отырмын. Ей, не өте алмай. Сол сен өте алмайсың. Себебі сендер ботсыңдар ғой, ойнап білмейсіңдер. Мен ба мынау үшіншісіне жетпей жатқан. Мен смело. Мен да түсіп кетіп. Мен хотя бы мен дейтін уже үшінші левелдамын ғой, сендер жүрсіздер ғана. Ой, блин, вообще жете алмай жатырмын. О, бот болып жатырмын өзім бар ғой, сендер бот деп алып, өзім бот болып жатырмын мына жерде. Е, кім екінші левелға өткен? Мен. Уф, әрең өтті ау қасқыр бейшара. Ей, ерте серіп қойдым. Әлі бірінші левелдамын. Ей, жайрақ ешек. Мен күлкім сондай. Маған не дейді? Күлкіңді ұрайын сені. О, мә, мына жерде пк бар ғой, пк болғанда ғой, еба, смело. Смело өтіп кетесің ғой. Дәл ұстап қоя отырайын. Мен, достар, финишке жеттім. Өте бәрі әділ болды, ешқандай творческий режим қолданылған жоқ. Мен жетпей қалдым. Е, осы левел қанымды ішеді бар ғой менің. Тас темп. Смело мен оны жасайды, зат 5 минутта өтіп жатырмын ғой бір. А, ой, оңай екен ғой. Просто баяғыда ана жерден қиналатыным ең бір секрет. Қиналамыз ғой баяғы. Қазір емес. Е, смело екен ғой. А, бұрын бірақ өте алмайтын едім. Өте алма, Бұрын өте алмайтын едім. Бұрын да баяғыда ойнағанбыз осы картаны. Ол кезде, ойбай, вообще паркур өтпейтін едік қой. Сол кездері жазырып ойнағанмын осы картаны. Баяғыда. Ема, өтіп проблема ғой ананың. Сендер Мен қай левелдесің? оператор қылшы. Қора бар. Ешек бас. Әділ болса, әділ мен секілді. Иә, сен секілді әділ болайын деп отырмын сол. Болшы. Қора деймін. Ей, жоқ, тайма. Да блин. Сен мұздасың ба, не? Е! Мұздасың ғой, короче. Ал мен әлі бірінші левелда. О, ана телепорт Өттім жасасашы ау. өзің. Ішке өттің ба, не? Төрт тас. Ә? Иә. Үшті ана жақта секіре алмай тұрдым да, жүгіріп келдім да, ана дейлин ұқсап бүйтіп секірдім, қара. Ұшына келдім да, бүйтіп. Қазір мен стоп қоя тұрамын. Так, достар, мен оралдым, короче. Оралдым мен. Достар, енді арнада көп күн видео шықпады, ренжімеңіздер. Менде вообще видео жоқ. Мынада вообще видео жоқ. Каналдар описанияда болады. Каналдар дегенде қалай? Акоиздің каналы, ана вообще канал жоқ. Мен озып тасты өтіп кеттім. Блин. Анау нешінші левелдасың? Тастан кейін мұз ғой да? Мұзды смело өтіп кеттім ғой мен бір попыткамен. Конечно, мұз смело. Атам басы смело ана жерде үстіңгі жақтарында қиналасың. Өтіп тастадым. Әлі мен бірінші левелда қиналып. Сен уже мұзды өттің ба, не? Мұздамын. Тупой. Смело деп алып. Блин, мен қиналып жатырмын, мен мынада бар ғой. Секрет кнопка басылмай қалып жатыр. О, Мен әлі бірінші левелдамын. Бейшара. Ана өзіңе телепортация ете салшы анау. Мен Ертеңге оператор шейін. емеспін ғой. Осылай. Мә, құрал осы. Еще қан ішкен дес, бірінші левелдамын, әлі бірінші левелдамын деп. Қалай ана, иә, айттым. Тайып жүр ма анағысы, секіре алды ма хотя бы бір рет? Секірген. Ай, Бұны бля. бүйтіп секіріп жүр ғой. Жай жүріп секіріп. Же. Екі рет басып секіреді ғой, мақұл. Сол. Фоны фон, ой. Блин, мана ана жерде Спам қойып point жоға кеттім. бір жаманы. Қорғар алысты. Жоқ, болмайды ғой. Ол да тиіс. Так. Спам point. Ана жерге келіп құлап қойғаным, бля, обидно болды ше. Жиза ғой, бе. Жижа ма, жижа? Жиза дедім. А. Жизагүл Оңғарсынова ма, қалай еді бұрында сондай Енді бар ма? мынадамын. Жиза. Әй, Мен мына мұзды өте алмадым. Иә. Лед. Скорость дей ма, не дейді? Атаң басы. Қақтың скорость. Мына жерде әлі өте алмай жатырмын. Кешір. Кешір. Анда стопқа қойып, әділетті түрде өтіп кетсем бе екен? Білмеймін. А. Жоқ, олай болмайды, олай болмайды. Сонда Әділ. отыр. Әділ. Достар, уже КЗМКП звондап қалды, короче. Мамасының соткасымен ойнап отыр ғой, сол мамасы соткасына звондап қалды. Өлтіртпе оған сен. Ей, қайтып өте алмай қалдым мына жерде. Құлаған жоқпын бірақ. Блин. Жиза, жиза. Жиза ғой, жиза. Ай, Ема. Мына жерде өте алмай жатырмын. Ка, мына жерде бар ғой, мен бір попыткадан, осы попыткадан өтетін болсаңдар, Мынау сендер жиза ма? тіркелесіңдер. Міне, мына жерде тұрған «Подписаться» дейді кнопканың үстінен бал жатып езесіңдер, короче. Аяқпен, қолмен. Жоқ, қолмен сондай. Штангымен лақтырып болсын, Ай, бытышын шығарып езеп Менде штанга басасыңдар. жоқ. Қасына колокольчикті шіртіп жібересіңдер. Шіртіп жүрмін. Блин, өте алмай, ерте секіріп қалып жатырмын. Москва. Мына лед пиздец қиын. Ой. Қиын болып отыр. Дәл алдына келіп түсіп кеттім ғой. Мына жақта түсіп кеттім ғой. Қаяқта? Мына жаққа келдім, бірақ былай түсіп кеттім. Е, жиздай, просто мен көрермендеріме көрсете алмаймын да, сен қаяқта екенін мен көріп отырмын, бірақ олар қайдан көрсін? Сен негізі бар ғой, видео түсіруің керек еді баста, негізі сен ойнап отқаныңды қапталға қойып қоятын ше, сонда деске. Өттім, өттім, өттім. Мұзды ма? Иә. Все. Деп мына жақта түсіп кетсек тезіңді. Ура! Өттім. Филот. Ура! Мен ол жақты смело өтіп шыға едім баяғыда. Сен фиолетовый келдің ба, не? Иә. Ей, ешек, сен маған жетіп алдың ғой, мал. Шексіз паркурдағы айшоқ құсап. Қалып бара жатырмын бұлар. Тоқташы, кәне мұз. Так, мә, қазір. А, иә, мұздан кейін мынау екен ғой. Мен тағы да біреу бар деп саған сенбей. Эндо Сити. Айо. Қара, қара, қара. Артынан ұр жүрші, тоқта, тоқта, ұр деген кезде Мынау ұрасың. Смело ғой, Бір. қарашы. Ұр жібер, давай, бір, екі, үш. Лучше. Секіретін басын астына Ай, шығып кетеді. Бля. Өз өзіңді видеода көресің. Прикольно қылып кеттің ғой. Бүйтіп не деп түстің ғой жерге. Бля, қызықты. Бля. О, мал. Мен ұрғым келіп жүр ма? Э, Да. Мына жақта жете алмай жатыр. Ура! Блин, тағы да түсіп кетпесем болар еді. Тағы да түсіп. Ей! Бір секіретін. Анау дейтін лестницамен. Секіретін басылмай ма? Жоқ, басады менде. Бірақ лестницамен жүріп кеткен мына мақау. Менде де басады. А, жоқ. Блин. Мына мақал ма? Ой. Фоно, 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 өлеңді қойып қою керек. Е, паразың бар ма? Мына? Шығып өт, в общем, Майнкрафт кетіп емес. Қара, қара. Пранк! А, сен мен шығып жүрдің ғой ма? Тоқташы. Тоқташы. Сенің скинің менің аяғыма ұқсайды ғой, скиннің аяғы. Блин, өз аяғымды көре алмаймын ғой. Көрдім мен. Сен неге көресің? А? Неге көресің сен неменеге? Е, болды, болды. Көре бер, көре бер. Найс. Біреудің аяғына қарап жүр. Мал. Қыз болса санына қарайтын шығарсың. Ей, пидор. Ой, Э, в общем. Так, короче, я верну. Сен не істеп жүрсің? Біресе жығып, біресе кіріп. Сірә, ар жаққа өткен жоқпын. Короче, мен бұны өттім, давай. Мына өттім. Е, мынаны қашан өтеміз? Неше минут болды? Мә, мана байқамай видеоны аяқтап алдым ғой. Сосын мына новый видео. Мынаған жете алмай тұрып қой біз қазір. Ана ең соңғы ютубында не істейміз? Ең соңғы ютубында құрдай жорғалайды жан. Жоғалайды жан. Ей, е, сен осы, е, тоқта, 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 тоқта. Сен бұл осы жерде тұр да, былай қарай секіресің, міне, былай секіресің. Сен артыңнан қуып тартып жіберемін шапалақпен. Сосын сен жетесің, кеттік, бір күш. Е, тағы, тағы, тағы. Сен шетіне келіп секірші. Ар Мынау. жағында, мына ар жағында секіретін кезде. Ой. Ой. Е, ана жерге өте алмай жатырмын ғой. Фону, фону. Топас. Е, мен мына жерге өте алмай жатырмын, прикинь. Смело ғой. Бәсе. А, бір күш секір. Құры. Опа. Ба, ба, ба. Ой. Е, неменеге құтырып тұрсың е сен, е? Ба, ба, ба. Папа дейді. Анау сияқты ма? А, Нұрлан қалам тиктогында ана мистер Прикольчиктің қолын ұстайды. Папа дейді. Папа. В общем, мен оператор қылшы. Короче, ұстап қолға тұрамын. Так, достар, мен уже өттім әділ түрде барлығы. Керемет қылып өттім бәрін, дерзкий қылып. Анау бот әлі жүр мен әлмей. Қазір ертең. Маған түпет қалсаң. Фону, фону. Ой. Бә, мына жерде секіре алмай қалсам да ка. Түпет. Тіпі деген не? Тіпі дейтін. Тіпі деген не такой? Рахмет деген ая. Достар, ренжімеңіздер, енді видео аяқ асты аяқталып қалды. Мен өзім де түсінбей қалғанмын, память азайып бітіп қалған, короче. Енді екінші сериясын, память тазалап, екінші сериясын жақында түсіріп салатын боламын. Ренжімеңіздер енді. Аяқ асты аяқталып қалды видео. Сау болыңыздар.